Может быть, Жәнібек мырза ақшалы салған шығар. Тупой болған выгодно сияқты. Е, біз келісеміз. Мынау неткен. Түн десе. Мен Мейірбек мырзаны жақтырмауым мүмкін де. Нем тисе бір, неге осы? Тисе бересіз? Адамда бұл құдалық емес қой салмайтын. Жоқтан бар жасайтын дейді. Бұл сен айтқан кеме жалпы. Біз бәріміз негізі өте еріншек адамбыз негізі табиғат. Армысыздар, құрметті ТТБ бағдарламасының көрермендері. Барлықтарыңызды бүгінгі 26-шы, Алла қаласа, 3-ші маусымның бітуіне де 4-5 қана не қапты? Эпизод қап шығарылмапты. Бұл да жақындап қалды. Бұл да тарих деп қазақ. Бұл да тарих, бұл да бір сәт деп па? Есте қалатын. Өткендегі айтылған жаңа сыйлық анау-мынау бойынша сразу айтып қосылайық басында, иә? Осы видеоның астында сол адамдар белгілеп қойдық, сол адамдарға бұйырды. Қаран мырза өзі бер деді. Соған өзі таңдады. Сондықтан бүкіл айбида сол кісіге. Ақыр айбида көп. Жалпы бізде мәке қазір екі сұрақ бар. Халықтың көкейінде жүрген 4-5 сұрақ бар, бірақ екеуі актуальны. Біреуі не Құлан мырза жоқ болып кетеді деген. Аяқ астынан фук. Нұрлан Қойынбаев мырза да қайда болды? Маған көзіме операция жасаттым. Кәмшат ханымда Турцияда болдым. Қыран мырзаны мен Астанада болдым. Қыран мырза. Астанада болдыңыз ба? Иә. Қыран мырзаны көргенде Құлан мырза қашып кетті ма? Иә. Мен зато сіздерді ойладым, Құлан мырза. Осы удобно отсын деп. Ал екінші сұрақ, неге біздің YouTube каналда реклама шығып кете береді? Шығып кете береді. 1xbet деген. Иә. Еш оған халық түсінбейді, ойлайды, 1xbet сендер сабатсыңдар дейді. Ол біздің видеогрупптарға айтылған. Может быть, Жәнібек мырза ақша алса алған шығар. Тығып алып жүрген шығар. Оны енді ешкім білмейді. Әуелі Алла, екінші осы. Бірақ тағы да бір бізде реклама жоқ еді да, YouTube-та. Қазір реклама шықты. То есть, нелер бар, андай арасында реклама шығып кетеді. Реклама шығу функциясы қостық. Қостық себебін түсіндіруіміз керек қой. Бұл жерде шынымен де тиын 2 доллар ма түседі. Бірақ мақсатымыз бұл жерде YouTube бізді басқа адамдарға ұсыну үшін, енді YouTube-қа біз пайдалы болуымыз керек қой. Сол үшін реклама функциясын қосуға біз әзірге мәжбүр болып отырмыз. Кнопканы алу үшін. Кнопканы алу үшін керек болды. Сондықтан да ол уақытша деп үміттенеміз, бірақ уақытша болмаса онда шынымен де бұл біздің прям ойбай 2 долларға қарап қалған күніміз жоқ, бірақ өкінішке орай енді онсыз YouTube-қа біз қызығымыз болып рекомендация ұсынбай жаңа басқа нәрсе. Және ол жарнамаға біздің мүлдем қатысымыз жоқ. Ол біздің жарнама емес. Біз ұсынып отырған кейбіреулер YouTube-ның алгоритмі. ТТБ-да құмар ойындарды жарнамасы жүр ғой деген сияқты сондай жазғанда комментарийлерде. Так что біздің мүлдем қатысымыз жоқ. Ол YouTube өші жет, не көрсетеді сізге, не көрсетпейді. Олар бұл жерде интроға айтып отқан жоқ па? Құмар ойын туралы интроға айтып отқан жоқ. Один экзибет ма, Мацкин? Мейірбек мырзаның Мацкинсына экзибет шығады ғой. Соны айтатын сияқты көбі. Өйткені ана сілтеме қояды ғой, ана жерде жарнама тұр, один экспеттен соң басқан кезде сол интроға өтеді. Вообще Мейірбек мырзаның Мацкин. 0:35 секунд. Оны дұғаларға ғой. Жоқ, одан бөлек жаңағы енді бұл жерде біз жертвамыз. Жертва обстоятельств. Бүгінгі тақырып ма? Бүгінгі тақырып біздің мынау қазір көбісі айтады ғой, қандай кітап оқисыздар, кітапты қалай оқисыздар, үнемі өзіңді дамыту жайлы көп айтасыздар, осы қандай кітап оқисыздар деп көп маған жазатын сұрақтардың бірі сондай, кітап туралы айтыңыздаршы деген сияқты. Бүгінгі тақырып бізді бай еткен кітаптар. Әуелі Алла. Әуелі Алла. Одан кейін себепші болған кітаптар. Себепші болған кітаптар. Яғни сіздің өмірлеріңізде шынымен қатты ұнаған, міне мына кітап шынымен менің бизнес жасауыма әсер етті, мына кітап менің өмірімде мынандай тығырықтан шығуға әсер етті деген сияқты мысалы. Бір қызық оқиға есімде түсіп кетті. Айтыңыз, айтыңыз. Мектепке бардық та, ана лектор ретінде шақырды. Астанада, кейін сол мектепте сабақ бердік. Соны шақырған кезде мынандай бір сұрақ болды. Оқушылар жинап алған, өміріңізге ең қатты әсер еткен кітап қандай деп. Осы сарын сұрақ қой. Ән жерде андай табан асты болды да, біз оны дайындалмағанбыз, күтпегенбіз. Сосын ойланып қарадым да, қай кітап менің өміріме ең қатты әсер етті деп. Сөйтіп соны айтып ән жерде бөлісу керек екен деп бәрімен. Сосын айтамын да, менің өміріме ең қатты әсер еткен кітап ол Әліппе. Өйткені мәссаған ана жердегі оқушылар жарылған жандар жерде, иә? Күлді бәрі, күлді. Андай бір жаңа бір кітап айтады деп ойлады. Жоқ, шын мәнісінде бізде ана сауатты ашқан, әріпті үйреткен сол кітап қой. Әліппе болмаса басқа кітаптарды оқи алмайтын едім. Сондай идеялар миыңызға қайдан келеді осы сіздің? Иә, біз келісеміз. Мынау неткен түн десе,
Марғұлан Сейсенбайдан қасып шығып ойнамай қалады ғой, ондай ақылдардың арасында. Сосын айтқым келмей қалды. Не құрттыңыз ән жылын? Үнемі тисе бересіз, неге осы? Тисе бересіз, Кендер Мырза? Жоқ, көрермендер де айтады, біз айтамыз, қойсаңызшы болды Қуаныш Мырза. Бүгіннен кейін Кендер Мырза тиіспеңіздер. Жоқ, әңгіме сол жерде, ана идеяны жеткізгім келді мен оқушыларға, жаңағыдай бір ерекше бір кітап жоқ ол, жалпы суть одан емес деген сияқты. Енді ситуациядан шығу керек болды да жерде. Кендер Мырза шынымен де нағы мұндайсыз, генийсіз вообще. Жоқ, ондай емеспін. Сіздерге қайда біздің? Ох. Бір мысалыңыз мен адамның бәрін тубай қосыласыз десеңші. Болды, не айтамыз енді құрсын енді? Не дейміз ол? Жоқ, қараш, андай ғой, мысалы бизнестің, кәдімгі әріп танытатын кітаптар әліппе болса да, бизнестің әліппесін үйрететін кітаптар бар, қаржы сауатын үйрететін кітаптар бар. Енді ол жағына сіздер көбірек оқығансыздар ғой, мен керісінше сіздерге андай көпір болып жол салып беріп жатқан сияқтымын ашылуыңызға. Ну ладно, көпір болып. Мысалы сізге өзіңізге өмірден бәрі сізді мына ерекше ой айтатын ғалым адам ретінде таниды ғой енді тамының көрермендері. Қуаныш Мырза ғой, ғалым ғой. Сол ғалымдығыңызға әсер еткен қалай, осыдан кітап оқисыз ба, әлде интернеттен тауып аласыз ол ақпараттың бәрін? Мен көп кітап оқимын деп айта алмаймын. Көбінесе сол жаңа мақалалар, қысқа-қысқа сығындылар, немесе қысқа 20 бет те. Немесе сондай екен, Google-дағы мақалалар болды өздерінің бірден екен, ғылыми мақалалар. Адамның жалпы дамуында кітаптың рөлі, мысалы, біреулер оқитатын, кітап оқы дейді, біреулер, мысалы, білмеймін. Андай оқымай-ақ бай болып кетіп отырғандар бар, мысалы. Маңызды кезең ғой, кітапсыз ешқалай. Жай ғана мынандай да, біз кейде кітапқа ерте келіп қоямыз да. Сонда кітап онша емес сияқты болып тұрады. Негізі біз онша емеспіз ғой жерде. Баланың кішкентай кезінен бері қалыптасуындағы мына фантастикалық ертегілердің рөлі қаншалықты жақсы, мысалы менің өміріме қатты әсер еткен негізі. Мысалы егер жарайды әліппеден бастайтын балалыққа кетейік, шанаға төмен қарай. Негізі мынандай жаңағы қияли әңгімелерде Генрих Альтшулер деген кісі бар. Мына тризм негізін қалаған, аризм негізін қалаған. Сол кісі айтады да, 10 мен 13-тің арасында оқу керек дейді. Ана фантастикалық кітаптар ше. Сол кезде мына футуризм дейді ғой, адамның жаңағы қиялы, шығармашылығы қатты дамитын кезең екен де. Абстрактты ойлану. Иә, сенситивті кезең. 10 мен 13-тің арасында оқу керек те. Айталық мысалы, қазіргі Гарри Поттерді немесе жа Толкиннің шығармаларын сол кезде оқыса, бала жасөспірім кезінде кәдімгі шабыттанады да. А одан ерте жастан мындай қызық қой, кітапты қанша жастан бастап оқу керек деген кезде Сухамлинский деген педагог сол айтады да, 3 жастағы баланың кемі 15 кітабы болу керек дейді. 3 жастағы баланың 15 кітабы болу керек дейді. Біз өмірімізде 15 кітап оқып шықса жақсы ғой. Оны 3 жастағы баланың. Оқсын мындай бір несі бар. Жас қылмыскерлер дейді ғой, солардың істерін қарайды да, 100-ден астам баланың ісін қараған кезде, соның үйлеріне барып, үйіндегі жағдаймен танысқанда 100-ден астам ғана кітап табады. Сонда әр үйде бір-екі кітап қана оның басым көпшілігі оқулық болып тұр ғой. Сол кезде оқыс айтады да, енді біз бір үйде бір-екі-ақ кітап болатын болса, ол баланың қылмыскер болғанда нешінде таң қаламыз дейді. Өйткені кітаптың маңыздылығы ерте жастан оқуында өте маңызды. Кітап оқыған адам бәрі бай болмайды, бірақ жетістікке жеткен адам бәрі кітап оқығандар ғой, скорее всего. То есть, ақша табу үшін кітап оқу міндетті емес. Бір вариант, бірақ ол толыққанды кітаптың функциясын ашпайды деп отырсыз ғой. Болса жақсы сияқты да ол. Болмаса да жасауға болады, бірақ қиындау сияқты. Кеше мен мынандай бір керемет сұхбат тыңдадым да. Дұға тілеуге байланысты Алла Тағаланың. Сонда айтады, дұға біз көбіміз Алла Тағаладан жалбарын дұға тілегенімізге қате функция жасағанбыз дейді да. Өйткені дұға тілеудің өзі мақсат. Біздің негізгі мақсатымыз дұға тілеу. Ол біздің құл екеніміздің, әлсіз екеніміздің, Алла Тағаланың алдындағы ешкімге емес екеніміздің бір көрінісі. Мақсатымыз дұға ету. Бір нәрсе алу үшін дұға ету емес дейді да. Ол дұға бізде бір инструмент болып кеткен дейді да. Ол болып болмау бөлек әңгіме. Мысалы үшін намазды біз оқыған кезде намаз қабыл болу үшін оқимыз. Қабыл болмаса оқымай қоймаймыз, ондай әңгіме жоқ. Қабыл етіп етпей бөлек әңгіме деген сияқты ше. Функция не да? То есть дұғаға жауап берілсе кайф. Өйткені дейді, неге біз өйткені дұғаға біз инструмент ретінде, құрал ретінде қарайтын болсақ, мақсат емес, негізгі біз баратын жеріміз емес. Онда біз дұғамызға жауап алмаған кезде жауап беретін нәрсе жоқ. Мысалы үшін есік тоқылдатасың, ар жағынан сен дауыс бермесең, значит адам жоқ деп кетіп қаласың ғой. Дұғаға сен дұғаны тілесің, дұғаң орындалмай қалған кезде бір рет, екі рет, үш рет орындалмай қалса, шайтанның ұратын жері. Онда жауап беретін нәрсе адам жоқ деп, жауап беретін жоқ. Демек, Құдайда жоқ деген пікірге апарады дейді. То есть функция не сондай. Сол сияқты мынау кітап оқуға да шынымен солай деймін, кітап оқу бұл негізгі мақсат, ол действительно рухани баю, интеллектуалды тұрғыдан баю. Оған қоса ол ақша беріп жатса супер. Өйткені мен қарап отырсам, мысалы үшін көп адамда проблема байқалады ғой. Мысалы үшін айталық, мен екінші оқымағы оқығанда 600 кітап оқыдым дедім мен қазір, енді ол кезде енді бүйтіп қарасаң бір 5-6 шығар мен
қаржылық немен әсер еткен. А көбісі ол оқыла қаржы ғой, ақшаның жайында жүрі мүмкін, бірақ түртен оқыса, анау алдыңғы кітаптарсыз, онда оны қатып қайдасы темейтін еді, негіз. Сонтан мен өліп, жаңа, негіз кітапқа, негіз кітап оқуға функцияны дұрыс атау көрі сияқты, да? Кітап байып кету үшін ғана емес, ақшалай. Білімнің ғана ошағы емес, сонымен қатар, шынымен де бір. Кейде бір мотивация бәрі тұрып, ол ана бір, вроде мотивация тұрлақ тәйміз, бірақ, бұлен, мысалы, Тред Адрайзердің кітаптарында, финансистерде, вообще мотивация жоқ, бірақ ана оқыған кезде бір, қалай шабыттанасың, да? Мысалы үшін, сонтан мен ойлаймын, кітапқа, сонда бір, кітап оқудың функциясы қандай болу керек екен? Не үшін кітап оқуымыз керек біз? Қандай әдебиет екеніне байланысты жоқ. Егер мысалы жаңағыдай іскерлік әдебиет болатын болса, менің ойымша ол бір дәрі сияқты. Нең қай жерің ауырады, соған қарай тұтыну керек. Егер басың ауыратын болса, басың ауыратын дәрі ішетін сияқты. Мен мысалы бизнеста немесе жаңағыдай қарым-қатынаста қандай проблемам бар іскерлік әдебиетте. Мен соған сай кітап оқимын да. А егер мысалы жаңағыдай көркем әдебиет болатын болса, онда оны жаңағыдай тұрақты тұтынып тұру керек шығар енді. Рухани жағында соны Құран оқы деген сияқты, иә? Соның тәпсірлерін оқы, иә? Әртүрлі ғалымдардың оқы. Ал егер жаңағыдай ұйқың дұрыстағың келсе, немесе денсаулығың дұрыстағың келсе, онда қажетті кітаптардың авторларын оқы. Әртүрлі оқы. Өйткені мысалы мен қазір ойлаймын да, мен не үшін кітап оқимын? Ең бірінші өзімнің қазіргі таңдағы мына ойымды кеңейту үшін бір вопросқа кейбірде ақпарат жетіспейді да. Сен өйткені кез келген адам бәрі саладан маман болу мүмкін емес қой, бәрін білу. Сен не істейсің? Просто сол бойынша, сол саланы зерттеген авторлардың оймен оқу арқылы, түсіну арқылы сені сезін, хотя бы мынау шешім қабылдау көмектесетін инструмент ретінде қараймын да болды. Өйткені көбінесе енді бизнесте жүргеннен кейін көбінесе сен шешім қабылдайтын кезде фактілер жетіспейді да. Ананы қабылдаймын ба или мынаны қабылдаймын ба деген сияқты. Вот сол моменттерді жаңағы авторлар оқыған кезде олардың тәжірибесіне сүйене отырып, мынау жол дұрыс ау деген сияқты бір болжам жасайсың да, гипотеза. Қалай ойлайсыздар, қазір енді кітаптар бар ғой, «Думай и богатей», «Елдің бәрі оқиды», «Как разбогатеть с нуля» деген кітаптар бар. Байқаймын да. Бірақ ол негізі нөлге арналмаған сияқты менің ойымша. Кімге арналмаған? Нөлге арналмаған да. Мысалы, жаңадан бастап жатқан адам енді бірден сразу бай болғысы келеді. Содан кейін осындай кітаптарды оқиды. Бірақ басында менің ойымша техникалық немесе практикалық кітаптарды оқыған дұрыс сияқты да. Мысалы, мен қазір оқитын кітаптарым «Как создать автоворонку», например, иә. Немесе ол уже нишевый кітаптар ғой. Иә, жоқ, енді ол адам қазір бір общий бәрін оқып алады да. Осылай оқи береді. Түсіндім, мен вопрос оған қатысты мен ойландым да, негізі ше. Мен не үшін маған өмірімде ең бірінші жаңағы Роберт Киосакидің кітабы әсер етті, тағы да басқа кітаптар әсер етті. Өйткені любой нәрсе ойдан басталады ғой. Ең бірінші ойыңды дұрыстамағанша ана кітаптардың бәрін қарашы, «Думай богатейді» қара, «Самый богатый человек в Вавилонии» оқы, барлығы саған дұрыс ойлауды үйретеді бұл. Ең бірінші, жақсы нәрсеге сен, жақсы нәрсеге үміттен, ең бастысы соған келеді да, олардың барлығы негізінде, итак, дінде айтылған, исламда да айтылған нәрсе, барлығы мотивациялық. Ана жерде сен мысалы, ойыңды бізде көптеген адамдар, бірінші мен көп байқаймын да қазіргі, жауапкершілікті алмауының өзі, бірінші ойының дұрыс еместігі деген ғой негізі. Оймен мүлдем жұмыс жасамаған. Ана жерде бәрінде айтатын нәрсе сол ғой, сен бірінші жақсылыққа сен, жақсылыққа үміттен, сол жаққа қарай бағыттайды да. Саған бір нәрсеге сендіре бастайды, алғашқы дәнді егу көмектеседі. А вот одан кейін барып, мысалы мен айттым көбінесе, деңгейіне байланысты ғой адамның ше. Сен енді бизнеске алып келетін өз бір кітаптар болады мысалы да сен ше. Одан кейін ары қарай уже Роберт Киосакилер саған қатты көмектеспейді негізі. Ары қарай уже салаңға сәйкес нишевыйға кете бастаймыз. Олар үшін осы іскерлік әлемнің әліппесі сияқты болып тұр ғой. Мен былай ойлаймын да қазір, мне кажется, қазір тупой болған выгодно сияқты кітап оқымай. Сен мотивацияң бар, барасың, жасайсың болып. А мысалы кітап оқи берсең, мына кітапты оқисың, одан мынау нәрсе дұрыс емес дейді. Сосын ана кітапқа барасың, ана нәрсе дұрыс дейді. Сосын ана кітапқа барасың, вообще басқа нәрсе дұрыс дейді. Сен уже бір уақытта шатасасың да, уже өзің бір какой-то бір рамкада қалып қаласың. Өйткені мен бір досым бар да, мә енді анау Марвиндағы іскерлік әдебиет бар, психология бар, оқымаған кітабы жоқ, кәдімгі оқи берген. Бірақ қазір қараймын, иә сөйлессең әдемі сөйлейді. Сөздің несі бар, мен сияқты сөйлемейді, точно сөйлейді. Іскерлік әдебиет пе или андай әдебиет пе? Психологиясында оқыған, вообще оқи береді кітап. Даже романды оқыған, анау даже несі хобби кітап оқу. Всегда жүрген кезде кітап алып отырады. Бірақ маған әлі күнге шейін сұрағандай да, мен қалай там бизнес бастаймын деген сияқты. Мен ойлаймын да, айтамын да, және де соны салыстыратын болсам, бір адам бар, мүлдем кітап оқымайды, мүлдем даже «Думай богатей» деген кітап білмейтін де шығар может. А ол алады да, просто жасайды. Сол жасау барысында, мысалы, клиентке сату бойынша, клиентке сатуға тірелген кезде айтады, мен енді сатуды оқиын,
енді ананы оқиын. То есть по запросу оқиды да, мен ана нәрсеге ойлап отырмын да, қарсы болып отырмын да. Бәрін жинай берген болмайтын сияқты, артық білім қатты адамды неге апарады? Бездействиеге апарады. Өйткені басында не көп, схема көп басында. Тупой болған выгодно сияқты. Құдайда жақсы бір негізі әдемі дұға бар. Мен көп сұрайтын дұғам бар. Алла Тағаладан сұрайтын негізі, өзіңнен қорықпайтын жүректен, қабыл болмайтын тілектен пайдасы жоқ білімнен сақта деген, бұл кәдімгі классикалық дұға. Бұл шы? Пайдасы жоқ білім. Негізі кітапқа мысалы бір нәрсенің пайдалы болмағанын біз қайдан білеміз? Мысалы үшін айталық, кеше Анна Кизенхофер деген кісі олимпиададан жүлде алды да, шоссейні велосипедтен. Мен сол кісі туралы іздедім, бірнеше видео қарадым, анау кісінің қалай жеңгені туралы феноменін алған бір ғана видео таптым, түсіндіріп береді, мынандай болды деп. То есть менің запросым болды, ана видеоны көрдім, ол видео маған пайдалы болды. Болған жоқ па? Болды. Өйткені менің запросым бар еді. Сондықтан мысалы бір дәрінің пайдалы болмаған қайдан білеміз? Ана ішкі қажеттіліктен туындайтын нәрсе. Сондықтан да негізгі кітаптың пайдалы болмағаны, бір кітап пайдалы болуы мүмкін, бір кітап тұр адамға. Бір адамға пайдалы болмауы мүмкін. То есть мысалы Марвинға ана көп барып кітап оқып ақшасы әсер етпесе, мен көп барып оқып ақшам әсер етті, например, мағанша. То есть бәрі бірдей. Иә, ол бір кітап бір адамға пайдалы болуы мүмкін, бір адам пайдалы болуы мүмкін, бір кітап. Мен ойладым, не үшін олай болады? Өйткені кітапқа негізгі оқудың 4 негізгі функциясы бар. То есть 4 негізгі себеп бар. Осы 4 себепке байланысты сен егер кітап подбирать ете алатын болсаң, онда кітап кез келген кітап пайдалы болады. Бірінші себеп жас кездегі себептердің бірі. Бұл қандай? Бұл адамның, может быть, қиялын бастап, мысалы үшін, ертегілерден бастап. Бұл, мысалы үшін, Исхақ Азизес, болмаса, Насим Талеп сияқты кісілердің бұл ойлану, то шамы киосакилар. Біз кейде мотивация деп айтамыз ғой, негізі сол мотивация осы бөлімі керек. Ол адамның ойлау масштабы. Ол бірден болмайды. Ол чай жол жаңағы нейрондардың қалыптасу сияқты, олардан сен күтпе сразу. Бұл адамның ойлауын қамтамасыз ететін кітаптар. То есть ертегілер не сол функцияны атқарады. Ойлау, қиялдану. Екінші оқылатын фундаменталды кітап, менің өзім өмірімде болған кітап, бұл рухани кітаптар. Ішінде діни кітаптардан басталып, діни, какой-то психологиялық, может, әдеби кітаптардан ішіне кірсе болады. Адамды бір сезімдер береді. Кейде жалтатын кітаптар болады, кейде бір қуантатын кітаптар болады, күлдіретін кітаптар болады. Ол жерде функция бірсе шаттандыру, былайша айтқанда. Кейде бір Құдайға деген ынтаң ашылуы мүмкін. Как бы рухани кітап. Рухани кітап тек қана діни кітап емес. Рухани кітап бұл действительно әдеби кітаптар, рухани кітаптар. Екінші функция. Одан кейінгі шығатын біздегі функция бұл действительно уақыт өткізетін кітаптар болады. Просто. Пойзы кітаптар. Сериал көрген сияқты. Иә, сериал көрген сияқты, шын мағына жоқ, как бы, ну, білмеймін, сондай. Төртінші кітап бар, бұл ең мықты кітаптардың бірі. Бұл қайда сен по запросу. Вот сұраққа жауап алу үшін оқылатын кітап. Мысалы, автоворонка байланысты. Сұраққа сұрақ болады сенде, жауап аласың. Міне, осы кітап обычно ең қатты пайдалы болады кітап. Бірақ сен егер мынау этаптан өте алмасаң, мысалы, ойлануға байланысты, неге байланысты, а сенде сұрақ болмайды ғой. Сұрақ болмағаннан кейін пайдалы болмаған. Сен жауап ала алмайсың. Жауап алмағаннан кейін сенде как бы пайда жоқ. Сондықтан мен мысалы қандай да бір сұрақ болатын болса, білмеймін, там жеке брендинг, там маркетинг, анаған мынауға вебинарға байланысты, мен меломанға барамын да, уже миымда үйрендім кішкене, сразу ана болды, кинолар болды, өйтіп кино шығып тұрады ше, ана подборкалар ше, сол аламын, мен обычно білмеймін, бір 40 кітап болуы мүмкін, 30 кітап болуы мүмкін, 15 кітап болуы мүмкін, андай бір екі кітап деген жоқ та, бір күні бір жігітті осы методикамен түнде меломанға апардым, бейбіт той мәлібек апардым түнде. Сонда қарасам, екі кітап алып отырсам, не зачем? Алсай, бір, екі, о. То есть оның басында меломанға барып 15-20 кітап алу деген не жоқ та? Схема жоқ. Ол былай ойлайды, алған кітаптың бірін оқу керек, ондай емес. Сұраққа жауап іздеген кезде ондай жоқ. Кейде өзі бір, кейде интуиция. Кейде, мысалы үшін менде болады, 30 кітап алуы мүмкін, екі кітапты оқығаннан кейін, бірінші кітапты оқығаннан кейін сен жауабын алып кетесің. Болды, анау сатып алғаннан кейін сен ақтайды ол кезде. Осы функция. Сондықтан да мен ойлаймын, осы функцияларды егер дұрыс адам біле алса, онда кез келген кітап действительно пайдасы болады. Бірақ сен рухани кітап оқып, байып кетуді қатты неғымау керек та, оны күтпеу керек та. Мысалы мен ойлаймын да, қараңызшы, бір адам келді, ананың ой өрісімен, мысалы сөйлесу барысын сен түсінесің да, ана адам әртүрлі фактілерді байланыстыра алам, байланыстыра алмай ма. Мысалы маған кітап оқу көбінесе мен аналитикалық немен қалыптастыру әртүрлі взглядтарға көмектесті да, мысалышы. Бағанағы сияқты мысалы адамдардың, мысалы менің де достарым бар, әртүрлі романдар оқып тастаған, есеп саған, бірақ оның мүлдем ақша қатысы жоқ. Бірақ ол осы уақытқа дейін кітап оқып
Кітап оқымаған қарағанда кітап оқыған достарым көбінесе кеткенде мен анализ жасадым соныш. Ол вопрос ақша жағында емес, бірақ өмірінің сапасы өзгерген аналардың. Уже басқа нәрсені біледі, көз қабыройын басқа, айтыр жаңағы анау интернеттен жаңағы Tengri News жаңағы не бар, Нұр газеттен беріп жатқан ақпараттарға тупо қарамайды да. Сені самайды, несімеш? Ойбай, андай екен, мынандай екен деген сияқты. WhatsApp-та. Иә, WhatsApp-та ақпараттарға. А, жан кім бе? Кеше жан әлемі кім бе? Француз бар ғой. Бүйтіп адамдар қырық өре екен, вакцинада кітап жазған екен деп анау. Вообще, обақсы шашып кеткен ғой. Эй, жатқан жоқ мен үтіппен деп шығанашы. А, біздікі өткен тарап теңгерімізге шықты ғой. Вот мен де ойлаймын да, осы кітап оқымағанның, ақпаратпен жұмыс жасамағанның кесірінен біз болмаған ақпараттарға сене береміз де өмірдеші. WhatsApp-тан келіп отқаннан болсын, анадан болсын. Яғни сен анализ жасап үйренбегеннен кейін сенде не басталады? Ойбай, андай үйтіп отыр екен, мынау бүйтіп отыр екен деген сияқты ақпараттарға сенесің. Ал ондай аудитория ол өспейді ол. Ол вопрос тек қана ақша жағында емес қой. Өмірдің сапасы ертең балаларына тәрбие беретін адам қалай ақпарат іздемесең қалай береді ол? Ана үйтіп қойыпты, ана балам, ағам бай баласын былай өсіріпті деп соған сәйкесін істейін ба? Қайдан алады деймін да ақпараттарды. Ана нені қосса болатын сияқты, менеджментте анадай бар да. Нәтиже алу үшін, оң нәтиже алу үшін. Енді нәтиже үнемі болады ғой, не істесек те. Бірақ оң нәтиже алу үшін екі зат керек дейді ғой, екі элемент. Ол дұрыс зат істеу, соң затты дұрыс істеу. Кітап өкінішке қарай дұрыс зат істеуге ғана кіретін сияқты да. Мен көп жағдайда осы дұрыс зат істеп жүргенімді қанағат етіп, мен ойлаймын нәтиже болу керек деп ше. Бірақ мен дұрыс зат істеп атқандығым, оны дұрыс істемесем ешқандай пайдасы жоқ та, оң нәтиже бола бермейді. Мен үнемі келтіретін мысал ол мысалы марафон, спортпен айналысу дұрыс зат сияқты, бірақ мен оны тиіссіз киіммен емес, мысалы там туфлимен жүгіріп жүрсем марафонда, мұның еш пайдасы жоқ та. Тура сол сияқты бағана сияқты, мен мүмкін бүкіл кітаптарды тауысатын шығармын, үйіме цукунда болып бүкіл кітапхананың кітаптарын жинап қойған шығармын, бірақ мен ол кітаптан алған ақпаратымды, өмір сапамды өзгертуге жұмсамасам, ішіндегі ақпаратын қолданбасам, онда мен дұрыс зат істеп жатырмын, бірақ затты дұрыс істеп жатқан жоқпын да. Ну, әдемі айттыңыз. Анау баяғыда бізде неге байланысты бір өмірде бір болды адвентаж дейді ағылшынша, бір артықшылық болу үшін білмеймін 90 жылда естеріңізде болатын болса, типа Ташкенттен бір поставщик бар екен, сол поставщикті білсең сен уже Алматыға келіп мысалы ауылға келіп Жамбылға келіп сатсаң ақша табасың, то есть сенің конкурентіне преимущество дейді ғой, сенің артықшылығың бір нәрсені білу еді, өйткені и және де білетін адам абыройлы еді да, өйткені білу жеткілікті еді. Иә, абырой үшін, жетістік үшін бір нәрсені білу, бір мағлұматым. Сол үшін біздің баяғыда кезінде айтады ғой, кезінде мұғалімдердің абыройы бар еді деп. Мен өйткені ренжімеймін, осы мұғалімдер бір ақпараттың немесе бір білімнің бұлағы еді. И солардан ғана біледі ол кезде ше ол. Ол адам абыройлы еді. Кейін қазір қай заманға өтті? Өйткені білім көбейді. Білім былайша айтқанда көп нәрсені өзі құнсызданады ғой. Қатты көбеймеді былай, өзгерді. Формат өзгерді. А, жоқ, ақпарат көбейді. Жоқ, источник көбейді, то есть бір білім болды, yeah. Бірақ источник көбейді. Дост бізге көбейді. Иә, yeah, көбейді. Өз өмірде сондай нәрсе, көп экономиканың да негізі, бір нәрсе көп болса арзан болады. Құнсыз бір нәрсе көп болса. Сөйтіп не болды бізде? Кейін ақпарат көп болғаннан кейін ол қаласында қаламасында құнсызданды. Егер білсеңіз, байқасаңыздар, әке шешелеріміздің кезінде оқуға түсу деген өте бір ниетті, қиын нәрсе еді. Престижный еді. Ішіп кеткен адам болса былай айтатын еді, мә, осы кезінде екі оқуға түсіп еді өзінің күшімен деп. Анау адамның ішкі стержін, ішкі күшін білдіретін бір фактор еді оқуға түсу деген. Өйткені ол қиын еді, мә, бір қойымды апарып, бір жәшік арақты апарып түсірмедім деп айтады. Ал бірақ кейін бізде оқуға түсу оңай болғаннан кейін не болды? Уже диплом как бы туалетный бумаганың деңгейінен түсіп кетті да, өзідеші. Неге? Өйткені ол көпбік болып кеткеннен кейін. Өзі сондай. Сондықтан біз білімнің кезінде ғалымдарды қалай қошеметтеді, профессорлар қалай қошеметтеді, қазір қошеметтемейді. Неге? Өйткені жалпы ақпараттың құны көп болғаннан кейін арзандады. Білімнің құнсызданғаннан кейін қазір көп адамдар байқасаңыз, кейбір адамдар тіпті курсқа барған адамдар да ақымақ деңгейіне түсіреді да. Өйткені көп қой деген сияқты. А қарап отырсаң, абайларымыз, абайлардың кезінде мысалы үшін кезінде Шоқан Уәлихановтардың оқып келген жері негізі курс қой бар болар. Кадет оқу деген негізі ол, бай қарасаң қазіргі недегі оны слушатель дейді да, негізі бізде курс слушатель деп айтады. Иә, төрт жыл оқығандары бар, екі жыл оқығандары бар, бірақ көбінесе бір курс оқып келген адамдар. Есінде бізде ауыл тұрған кезде екі айлық повышение квалификация бухгалтер оқу үшін елдер зиятке беріп баратын еді да, өйткені ол кезде. Неге? Өйткені шынымен де білімнің аз болғандықтан. Иә, айтып бір затты біз құнсыздандырдық. Кейін заман өте келе қазір не болды, не өзгерді?
ақпарат көп болғаннан кейін бұл жерде екі үлкен фундаменталдық функцияны атқарды. Осы функция кімде бар, сол қазір нәтиже алып отыр. Біріншісі, оны енді критический мышление деп айтсақ та болғанша, бірақ онда структура білім деп айтады, ескенде мысалы, білім деген жүйеленген ақпарат. Жақсы методикасы бар. Иә, 1 2 3 4 5 6 аласың 7 деген сияқты вообще. Осыны істей алатын адам. Және де екіншісі бар, енді ең маңызды нәрсе бұл өмірде қолдана алу. Сондықтан да қазір, егер кімде-кім өмірден қолдана алса, ол уже не бо, көп пайдасы көп көрді. Айтпаса қарап отсаң, негізгі мысал үшін, мотоциклдан үйренген кезде, YouTube-та тұр ғой. Неге үйрене алмайсың сен? Тұр ғой YouTube-та. Бүгін сабақта тұр, мен бірінші мындай, посадка мындай, андай, андай деп. Мен енді 10 сабағына бардым, бірақ көп пайда көргенін YouTube-та қарап-қарап келіп, мен қолдандым, қарап-қарап келіп қолдандым мысалы. Мен енді гитараны тартсаң үйренсең болады. Мен ана Айсұлтанның туғанында болғанда хаппи бөзі түйді. YouTube-тан там, менде клавиатурадан үйде пианино бар. Соны үйренем мысалы үшін. А неге мына елдің бәрі үйрене алмайды деген сияқты ғой. Сондықтан да мен ойлаймын, қазіргі замандағы негізгі құпия, немесе негізгі бір үлкен функция бұл ақпараттың болуы емес, бұл ақпаратты қолдана алу. Өміріне енгізе алу. Осы қазір құпия болып тұр ғой, өткен қиын. Өткенде Ескендір Мырзаның сөзін айтты, мысалы, бұрынға дейін осы уақытқа дейін жаңа ақпаратты жай ғана оқу, қабылдау болса, сөйтіп айттыңыз, да? Екіншісі қазір оны дұрыс талдай алу, яғни аналитика жасай алу, келіп жатқан ақпараттарды. Өйткені ақпарат соншалықты көп, соның арасынан керектісін дұрыс алып, соны қолдана алу, да? Мен ойлаймын, ең бірінші адамды, бағана кітаптардың барлығы, сенің бірінші ой қалыптастыруды үйретеді, да? Яғни вот ойыңмен жұмыс жасау. Екінші деңгейден бастап, сіз айтып отқан сияқты, оны қолдануды өзің үйрену керек сияқты, да? Себебі бағана дұрыс айтып отырсыз ғой, кітапты оқыдың, бірақ оны пайдаланбасаң, оның түк пайдасы жоқ. Өмірде бір қолданбасаң. Ал ол да былай айтқан кезде навык қой. Сен егер мысалы бірінші ойыңды қалыптастыра алмасаң, сен ананы қалай қолдану керек екенін білмейсің ғой. Дұрыс па? Өйткені мысалы қараңыз, мен қазір залға барамын, тренажерный дейді ғой, жаттығу залына. Барып тренермен жұмыс жасаймын. Кезінде өзім жұмыс жасағанмын да. Тренермен қазір екеуінің нәтижесін салыстыра аламын менші. Өйткені ана адам маған нақты тоқтатады мына жерде нагрузкасын, мына жерін дұрыс емес істеп жатсың дейді, мына жақ денсаулыққа зиян дейді, конкретно көрсетеді. А мен оны жаңағыдай оны YouTube-тан барып көре алсам, мен оны точно үйрене алмайтын едім да. Яғни саған тренингтерге адамдар не үшін келеді? Кітаптан не үшін соны үйрене алмайды? Өйткені мына жерге келген кезде саған дұрыс емес жасап отқан жеріңді көрсету арқылы сені дамытады ғой. Не фактор болды деп ойлайсыз осы жерде? Екі айырмашылық мысалы, YouTube-тан мен бір затты қарап үйрендім, және соны бір ментормен, тренермен үйрендім. Уақыттың. Яғни ана жерде маған көрсетеді да бұлшы. И ары қарай уже маған нәтижені тезірек шығуына көмектесе алатын. Кері байланыс болады. Яғни қараңызшы, мысалы мына жерде ғой. Әрқайсымыз әртүрлі деңгейдеміз, да? Мысалы, бір кітапқа бар, мысалы, енді бизнес бастап жатқан адамға мүлдем басқаша кітаптар әсер оқу керек. Уже бизнесте жүрген адамдарға сіз сияқты жаңа воронканы оқу керек, мысалы, да? Маркетингті әрі қарай дамыту үшін. Ал егер ол бірденнен воронканы бастайтын болса, ана адамда әлі бизнесі жоқ. Ал воронка қалай ол өміріндегі әсер етеді ол? Енді база айтайыншы, негізі психологиялық тұрғыдан адамдар кері байланысқа қатты мұқтаж. Мысалы, сен бір жігітке досыңа бір ілтипат жасайсың, и ол адамнан ешқандай қайтарым болмаса, мысалы ілтипат жасасаң да жасамасаң да оның әрекеті бірдей болатын болса, сен екінші рет оған ілтипат жасамайсың. Болмаса бір қызға сен гүл бересің, ол қыз саған жаңағы қуанып өзінің бір реакциясын білдірмесе, сен екінші рет гүл беруге мүлдем құлқың болмайды. Содан ғой кері байланысты адамнан күтсең, жалпы кері байланысты. Болмаса бір жаттығу жасайсың и сен анықтамайсың. Бір ол кері байланыс, ол нәтиже деген нәрсе де ол да кері байланыс. Біз кері байланысқа мұқтажбыз. Үйрену үшін немесе ары қарай жүру үшін біз өз сөйтіп жаратылған адам, психика солай да. Ана сенім не үшін қиын, дін не үшін қиын? Өйткені кері байланыс сұрақ жоқ қой. Мысалы үшін намаз оқып кеткен адам арықтайды, намаз оқып кеткен адам бақытты болады деген әңгіме жоқ қой. Оның бір уникальность осы жерде негізі, сразу өмірден бұл өмірге қатты бағытталмаған нәрсе болғаннан кейін. Сондықтан да білім алған кезде көп адамдар білім оқығанда, кітап оқығанда мысалы үшін егер қолданбаса, ал қолдану кері байланыстың бір несі, жаңа айтты ғой, мысалы үшін жасайсың болмай қалды ма, ол да кері байланыс. Білейін, ол жерде же психика жақсы адам қатты депрессияға түспей басқа вариант көреді, ал егер психикасы нашар болса, онда уже мынау мекемесіде кете салады. Енді мына нәрсені үйрендің ғой, мысалы мен бұрын бір кітапқа ең бастап кезімде бір кітап оқимын да, бұл сол фактке қатты сенетінмін да, вау деген сияқты. А қазір уже бір факт естимін ба, оны тағы да 3-4 кітап ашып аламын қасыма. Салыстырам аналармен бірге ше, мынаның айтқан тағы қай автор айтқан мысалы ше. Яғни бірнеше зерттеулерге сәйкес болатын болса ғана менің басыма оп енді түсті деймін да мысалы ше. Сол кезде ғана, яғни уже ақпаратпен жұмыс жасау ол уақыт кейін кейін ғана келді ғой менде ше. Әртүрлі кітап оқығаннан кейін ғана.
Ассаламу алейкум, меня зовут Куаныш Шонбай, кәсіпкермін. 3 деген сан, бұл сіздің бизнесіңізді ашайын деп отқан банкротсыз және рисксіз асыға көмектесетін 3 құпия бар. Бұл құпияны байқамауыңыз мүмкін, сондықтан да мен керемет мастер-класс дайындап қойдым. Бұл мастер-класстан кейін бұйырса, ашайын деп жатқан бизнесіңізді банкротсыз және риск алмай ашуға көмектеседі. Мастер-класс тегін, төменгі сілтемеге өтетін болсаңыз, осы үш құпияны тегін білесіз. Және сізге керемет бонус дайындап қойдым. Тіркеліңіз, өтіңіз, тегін мастер-класта жолығайық. Ашатын бизнесіңізді риск және банкрот болмаңыз. Төменде сізді күтемін. Жаңағы кейбір адамдарды көрдік қой, кітап оқымайды, бір жағдайы бар. Бірақ айтайын ба, олардың бір ортақ нәрсесі бар. Ортақ нәрсесі бар, қандай? Оларда нәтиже бір қалыпты. Бұл ол прорыв жасамайды. Мен оны қазір соңғы кезде байқап жүрмін. Мен негізі әрекет жасаудың өзі бір екі концепциясын байқап жүрмін. Біріншісі, бұл грубо говоря, орысша предприимчивый дейді, қазақша пысықтық деп айтасың. Біріншісі пысықтық, пысық адам. Мысалы үшін болады, бір жеңгелер көресің пысық. Ол қалай? Вроде пиязбен пияз қуырып жіберіп, бір жұмыртқа салып, кейде қарын ашсаң, самыр тамақ жасап жүреді. Жоқтан бар жасайтын дейді. Иә, сондай жоқтан бар деген нәрсе, ол қолындағы бар мүмкіндікті. Мысалы үшін егер ол кісі келіп, так маған маскарпоне керек, там сары сәбіз керек деп айтатын болса, кетші, бұнымен любой адам жасайды ғой деп айтады да, бұл адамға пысық деп айтпаймыз бұл адамға біз. Пысық дегеннің өзі бір біздің почему-то өзіміздің табиғатымызда, бұл қолындағы бар нәрсемен амал жасау. Солай иә, пысық деп айтамыз. Біріншісі бұл пысықтық концепциясы. Анау кісі көбінесе пысық болып келеді. То есть өзінің қолындағы бар мүмкіндігімен, мысалы үшін мандадан болады, байқаймыз. Өзінің бір жездесі болады, көтерілген. И ол жездесіне барады да, бұл қолындағы бар амал сол болғаннан кейін барып, әйтеуір бір әрекет жасап жатып, көтеріліп жатса, е, мынауың пысық деп айтамыз біз. То есть өзінің қолындағы қазіргі бар мүмкіншілігімен әрекет жасау. Бұл бір концепция. Анау кісілер жаңа кітап оқымай жағдай жасаған кісілерді тұрасындай. Бірақ пысық болудың бір өзінің бір жақсы жағы бар, бірақ бір кері байланыс жағы бар. Қандай ол? Кез келген қолында ресурс болғанымен, қолындағы ресурс болғанымен, мысалы айтақ, бір адам үйіндегі бүкіл продуктпен тамақ пісірді. Мынау бір күннің комбинациясы бітеді да оның. Оның бір өзі бір 2, 3, 4, 5 ғана тамақ істеуі мүмкін болды. Бітті бұның. Бұл пысықтық концепциясындағы жұмыс істеп отқан адамдардың нәтижелері шектеулі. Өйткені ресурс сол. Бітті. Екінші концепция бар. Ол қандай? Бұл енді мен айтамын, нәтижеге жұмыс істейді деп айтамыз. Нәтижеге жұмыс істейді ол. Нәтижеге жұмыс істейтін адам мен пысық адамның айырмашылығы мына, бір қарапайым мысал берсек болады. Бір адам айтасың, так, маған бізге ағаш ақ білді десең, үйге, мысалы үшін айталық, бір телешке ағаш ақ білді десең, пысық адам не істейді? Пысық адам қолындағы балтасымен жаңағы ағаш бар жаққа қарай шабады. Иә, үйтек алып келуі мүмкін ол. Бір телешке келмесе де, әйтеуір ақ келеді да. Қолындағы бір, білмеймін, екі қап ағаш па, бір арба ағаш па, телешке келе алмайтын шығар, бірақ бір амалын табады. Амалын табады. Иә, нәтижесі бар. Ол қанша нәтиже? Енді ол балтаның да күші бар, өзі шаршайды деген сияқты әңгіме ғой. Балтасы қайыра алмай қалады. Ал жаңағы нәтижеге жұмыс істейтін адам не істейді? Байтады, так, кімде бензопила бар дейді. Кімде бензопила бар? То есть бензопиласы бар, бензопила намного жеңілдірек, бірақ бензопила қолында болмауы мүмкін оған. То есть нәтижеге жұмыс істейтін адам не істейді? Ол нәтиже алу үшін не керек екенін біледі, соны ізденеді де. Содан жасайды анасы, негізі айтпақшы мысалыңызды ауылда барып. Көбінесе ондайлар еріншектер болады. Иә, еріншек деп айтады. Мен бұны толықтырамын, ауылдағы негізі мысал айтып беріңізші. Ауылға барамыз, үлкен ағамыз жұмсайды да, бір той болайын деп отыр ма, құдалық келейін деп отыр ма, сондай бірдеңке. Сосын есіктің алдындағы бір ескі үлкен теректерді шауып құлату керек. Мен сол маған тапсырылды да, сосын мына екі талды құлап бұтап бұтақтарын. Мен ананы қараймын да, ерінемін ананы істеуге ше, енді бұл балталауға ананы балта алсаң, діңгектер осындай осындай. Сосын мен ойлаймын ғой, ауылда біреу бар шығар, бір орыс бар шығар, өйтеді жаңағы бензопиласы бар. Сосын бір Иван деген біреу болады әдеттегідей сол ауылда. Сосын ол кісіні тауып аламыз, ол кісіге жаңағы несіне пиласына жанармай құйып жүріп, бүйтіп бүйтіп ананы шаптыртамыз. Ағам жоқ болады, біз ананың бәрін бір жарты сағат па, 45 минуттың ішіне ма шауып, балталап, бұталап, бәрін жинап салып тастаймыз. Ана кісі келеді де, тез бітіп қалғанда таң қалады да жұмысын ше. Өйткені ол кісінің бойынша екі күн жұмыс істеу керек еді. Иә, сондай бір екі күн алатын жұмыс болу керек еді да анау. Мен қайтадан жатамын жаңағы, дым істемей ол кісінің көзінде ше. Сен анау не болды дейді, мен айтамын, ананы шақырып өсіп істедік. Оған кеткен ақшаны оған жұмсағанша өйтіп, маған бересен ба дедім, өзім істейтін еді деп ше жаңағы. Сонда кісі қатты көп емес негізі ақша. Енді білмеймін, маған көп емес сияқты болып тұр, бірақ ол кісі үшін ол өкілі ауқымды сома болып тұр да. Менде де өмірім сондай болған. Кішкентай кезімде жаңағы анау мектеп оқып жүрген кезде үй саламыз ғой жаңағы, қора соғасың, бірдеңе соғасың. И жаңағы әкем анау бетонды араластыруды береді да. Неге саласың да, цемент саласың, тас өресің. Ең жек көретін жұмысым анау. Үшін оны араластыру астынан қопару керексің ананы, чтобы не істеу үшін. Суы ауыр иә. И су кезде ой келді, не мынаның жеңіл түрі бар ғой негізі деймін де, не бар деп ше.
Сөйтіп анау айланып тұратын бар ғой, бетонның жылқы бар ғой, десеңші. Арендас 5 мың теңге соның шы. Соны өлемді, 5 мың теңге аласық, одан кейін ана салып тұра береміз, өзі айландыра береді ана, десеңші. Жоқ дейді ол, ақша мен ақша ол не істемейді дейді. Ақшамыз жоқ емес, бар. Мысалышы. Оған ақша жоқ. Иә, бірақ ананы не істеу үшін, бетонның мешалкасыз істеу үшін, сіз айтқан 2 күн кетеді да жаңағы жер, толтыру үшін, ана бүкіл фундамент құю үшін. Ана жермен келген бір күнде бітіріп тастайтын едік та. Сондықтан жаңа айтайын деген нәрсе, маған сөзді айтатын, осы еріншектігіңді қашан қоясың? Сөйтеді, жаңағы бетон құйып жатқанбыз, бір жаңағы не құрттық, жерді қазып, жан жағына не құрып, жерге жаңағы стек істейтін ше. Бір уақыт оны айттым, ананы айттым, бүйтіп істеуге болады ғой деп, істеп жарайды, амал жоқ істедің ананы. Сөйтеді де бір уақыт апалка құлайды ғой біткен кезде ше, ішіндегі қатты бетонның бәрі ішінен көріп кетеді. Сөйтеді де жаңағы әкем алады да мен ұрсай ұрып қуып жібереді, бар. Екінші көзіме көрінбе, сен үшін дейді, еріншек дейді. А менің ойым қалай ананы тезірек, яғни тек қана өмірде басқа жолы бар ғой деймін да, бүйтіп қиналудың қажеті жоқ шығар. Сондықтан нәтижеге, бірақ пысықтықтың қандай нәрсесі бар, шектеулі болғаннан кейін ол адам не істейді енді қараңыз. Бұл жерде адам негізі әдетте шыдайды, өйткені ол қанағаттанады. Бірақ бәрін емес, бір 30-40% адамда анау нәтижесінен жалығады, немесе ол нәтижесінен шаршайды. Бір жерге тұрып қалған, енді бір болмаса уже нәтижесіне бір шыдау мүмкін емес болып кетеді кейде ше. Сол кезде не істейді ол адам? Егер концепциясын ауыстырмаса, нәтижеге бағытталған емес, пысықтың не қаласы, не істейді ол? Басқа нәрсе іздейді. То есть басқа нәрседе өзінің қолындағы бар нәрсемен басқа бір нәрсе жасап көреді, ол жерде де тіреледі. Ол жақта да пысық болады. Бірақ қолындағы ресурс мәселесі ол жерде шектеулі, то есть шектеулі ғой адам, жалпы адам шектеулі ғой. Сөйтіп бір нәрсені бастап, екінші нәрсені бастап, үшінші нәрсені бастайды. То есть байқасаңыздар, жаңағыдай білім алмай, пысықтығына сеніп амал жасап жүрген адамдарды мықты бір болған кезде андай болады. 3-4 непонятный бизнес болады, байқасаңыздар. 3-4 непонятный деген жаман деген сөз емес. Ондай достарым бар. Иә, ортаң ол ешқандай непримечательный, әйтеуір жаңағыдай бір келісіп сөйлесіп ошың ішінде бизнесте. Иә, нәтиже жоқ деп айта алмайсың. Бар. Бірақ шектеулі және де ол адамның ішкі ресурсымен егер ол нәтижеге бағытталған болатын болса, ол не істейтін еді? Ол әлдеқайда көбірек нәтиже алатын еді. Енді нәтижеге бағытталу үшін не істеу керек еді? Өзінде жоқ қой ол нәрсе. Мысалы үшін айтайық, манты жегің келеді, пысық адам не істейді? Пысық адам мантоваркасы жоқ адам болатын болса, пысық адам, онда сол өрмен, білмеймін, мампар жасайды иә? То есть қара, қамыр, понимаешь? Қамыр, бізде не фарш бар деп ойлайық. Мантоварка жоқ. Не істейді? Мампар жасауы мүмкін, тефтелі жасауы мүмкін, білмеймін там. Үйде қандай продукт бар, содан алады да, соны жасайды. Пельмен жасауы мүмкін. Бірақ ол қазанның ішіне ағаш қойып жасауға болады. Енді ол білсе. Иә? Бірақ манты жей алмайды да ол адам, бірақ түсінесіз ба? Манты жеу үшін не істеу керек? Манты жеу үшін Сәуле деген кісі болатын болса, Айгүлге барып сұрау керек. Айгүл, мантоварканы маған берші деп. Өйткені ол да жоқ, иә? Мен байқадым да, негізі ше, біз бәріміз негізі өте еріншек адамбыз, негізі табиғатымыздан ше. Төртеуміз де мысалы ше. И біз көбінесе сондай обходной жолды көп іздеген адамдармыз. Маған да мысалы ешқашан ақшаны қиын табу ұнамаған, негізі ше. И үнемі андай тұрады да, басқа жолы бар ғой мынаның деген сияқты ше. Яғни қинап жатса. Ал жаңа пысықтар ешқашан басқа жолы бар дегенді ойламайды ғой. Мен бір нәрсе айтып көрейінші. Бізде 8-ші класта ма жазға әдебиет сабағынан мен көп кітап берді енді. Абай жолын 4 томын бәрін оқып келесің деді. Жазда демалмау керексің. Иә, жазда оқу керек. Сосын енді класта күшті оқитындарды мен шайға шақырдым. Сөйттім да, аналарға айттым, айтып бер деп. А оның алдында мен өзім рецензиясын оқығанмын. Мен былай істеуге мен кеңес бермеймін, бірақ мен осындай жолын тапқан едім. Аналардың барлығы маған айтып береді, не болғаны деген сияқты. Бірақ өзім де интернеттен қысқа жолын оқып аламын. Неге сентябрьге барған кезде ананың бәрін тапсыру керек болды. Арасында сұрақтар қояды, не істейді. Бірақ мен сол кезде 5 алып өткілік келмейтін. Енді бұл дұрыс па, дұрыс емес па білмеймін. Мен жалпы кітап алған кезде, осы кітапты оқыған кезде өзімді қатты кінәлі сезінетін бұрында. Өйткені мен до конца оқымаймын, бір жерден тастап кетемін. Ал қазір кітап алу жағынан менде проблема жоқ. Өйткені өзім бір полкаларым бар, соның бәрін толтырғым келеді. Әдемі болып көрініп тұрады. Күшті ғой, үйге бір көрсеткенге де. Бірақ сол кітапты жай-жай ашып оқимын, а бірақ қазір мен байқап жатқаным, сол жердегі бір заголовоктың өзі, немесе бір ойдың өзі сенің ой өрісіңе, немесе бағанағындай дамуыңа бір әсер етуі мүмкін. Бірақ қана сөйлем. Сондықтан мен ойлаймын, қазір бізде бір адамдар, көріп отқан көрермендер, олар кітап оқуды бастаған ғой негізі. Бірақ кітап оқуды тастап кетеді да, жоқ мен до конца бітірмеймін ғой деп екінші кітап бастамайды. А бірақ менің ойымша көре берген дұрыс. Ананы бітіремін дейді да, сол ойы қалады, басқа кітапты оқымайды, анау да бітпейді. Анау да бітпейді, сосын қалатын сияқты. Өзіңді сол үшін, құрметті оқырмандар, кітап соңына шейін оқымасаңыздар, өздеріңізді кінәлі сезінбеңіздер.
жаңа идеяны бітірейінші, мантал барқан бітірейін әңгіме. Өзі ресторатор болған бұл. Сонымен анау кісіден мантаварка, енді жаңағы Айгүл Сәуле емес, кіммен аттары? Анау кісіден көршіден барып, енді сұраса, нәтиже алады. То есть өзіндегі жоқ өмірін нәтиже алады. Оған, значит, не керек? Сұрау керек. Ауыл сұрамай күйдіреді ғой. Нәтижеге бақыттылған адам барады да көршісіне бүгін кешке жақын той болады, екі үйді жиналып, давайте бір пикник ұйымдастырайық деп анаған мантын тапсыра салады да, манты барқа бар екенсе өзің жаса деп үйде өзі отырып, басқа нәрсе жеңілдерсін сей салады. Олда манты жетті. Жоқ, бірақ табиғатында сұрау бар да, то есть нәтижеге бақыттылған адамның табиғатында сұрау бар, өйткені ол әдетте ол өміріндегі жоқ нәтиже болатын болса, демек өмірінде ресурс жетпеген, ол сұрайды немесе үйренеді. Табиғатында болса үйренбей, сұрамай, сен өмірінде, как бы, сенде осы уақытқа дейін болмаған нәтижені алуың өте қиын. Онда сен пысықтық версиясымен жүретін болса, онда сенде егер сен білімің толық болмайтын болса, енді біз болмайтын болса, онда жаңа айтып отырмыз, біз білімге түбегейлі біз қатты бағаламайтын адамдарды. Онда ол тек қана күшпен жүреді, ішкі бір волямен, бір ержігермен келеді. Ол сынады. Жаңа күш демекші. Көбісі мысалы соққайтын сізге көп адамдар ырза болды мысалы екінші болма кітап өмірімдегі алғаш оқыған соңына шейін жеткізген кітабым екінші болмадан кейін көптеген кітаптар оқып кеттім деген сияқтышы яғни шынымен сенің деңгейіңе сәйкес келетін саған ұнайтын кітаптар бар сондай кітаптар тауып алды оқыды содан ләззат алды кейін ары қарай сенің кітапқа деген махаббатың ашылады осы жерде кітаптың керемет бір функциясы бар мысалы үшін кейбір адамдар болуы мүмкін менің қастастарым немесе жақындарым болмаса бір туыстан менен келіп тікелей сұрағанға намыстарды жібермеуі мүмкін болмаса эголарды жібермеуі мүмкін ол нормальный нәрсе бірақ кітаптағы осы жерде бір керемет нәрсе мысалы үшін мен айталып мен мейірбек мырзаны жақтырмауым мүмкін да бірақ мейірбек мырзаны мен жақтырмауым мүмкін и оның көзіне түскім келмейді а мен қалашан түсем егер мен сұрасам барып түсем дұрыс па или болмаса тренингіне қатыссам түсем мен ал бірақ кітабын алсам оқысам көрмейді ғой иә ол ондай жоқ қой негізі бірақ адамның басында сондай схема одан кейін мынандай болуы мүмкін енді сізге қарсы айтайын деген сияқты сіз мені ұнатпайсыз мен сізді айтайын деп па иә мысалы мен сіздің мысалы тренингіңізге келдім сіздің тез сөйлейтініңіз ұнамауы мүмкін мысалышы ақпаратты өйткені қабылдай алмай жатырмын одан айтамын маған сіздің екінші болмаңызды бизнес симфонияңызды оқи салған дұрыс та мысалы а сіздерде мынандай болады ма мысалы бір автор болады сол кітабын оқисыз кітабын оқып отқан кезде бір месседжін түсініп қоясың уже ар жақтан сол месседжден бүйтіп құралады да соның барлығы ше мысалы шетелдік әдебиеттерде шетелдік әдебиет солай мысалы Расим Талептің үш кітабы соңындағы бір идеяға ғана алып келеді ғой мысалы көп авторлардық сондай ғой бірнеше кітап қой мен біз енді әлі кітап оқу деңгейін талқылап отырмық қой егер деңгей туралы айтатын болсам мүмкін андай да бір деңгей бар сияқты ше автор оқу деген яғни белгілі бір автордың кітаптарын оқу да соның бағанағы ойлау жүйесін әлем картинасын алу үшін мен мынандай бір мысал айтып көрейінші жаңа ойлану деп жатқанға қатысты келді да ойыма ойлануды мынандай алты қабатты үй деп ғимарат деп елестетсек алты қабатта алты түрлі ережемен өмір сүреді да бірінші қабаты ол андай не да сен білесің бағана сіз айтты сіздің таныстарыңыз сияқты немесе біздің де таныстарымыз бар сияқты сен ол жерде білумен қанағаттанасың ананы білесің мынаны білесің сен ол жерде былай дүниетанымың кең болуы мүмкін да яғни білу деңгейі екіншісі ол жерде жаңағы сіздердің айтып жатқан пысықтарыңыз өмір сүрген болуы мүмкін ол жерде көбінесе әрекет бірден амал да ала салып істей салу бірден кетті үшіншісінде сол әрекеттің тереңдеген түрі әдетке айналған яғни өмірде автомат тұрды иә автомат тұрды өмір стилі иә қолдану одан жоғарғы төртінші деңгейінде ол анализ жаңағы мәкең айтпақшы талдайды анализ қабаты да одан жоғарғысында синтез қабаты анализ мысалы талдау деген ол бөлшектеу болатын болса синтез керісінше біріктіру ғой одан иә одан жоғарғы алтыншы қабатында ол жерде олар иә жаңадан бір баға береді немесе нөлден жоқтан барып жасап шығады да енді осы алты қабаттың қай қабатында өмір сүрсең де өзің білесің әр қабаты өзінше бір ерекше саған бір өмір қажеттілігін жауап бере алады бірақ кітап осы алты қабаттың баспалдағы сияқты да сені әр деңгейге көтере алатын және олар осы алты қабатпен шектеліп қалмайды одан жоғары тағы осындай алты қабат бар тура бағанағы деңгейлер қайталанады бірақ тереңдейді яғни пысықтықтың да әртүрлі деңгейі бар сияқты да білудің де әртүрлі деңгейі бар жаңағыдай өмірге асырудың да әртүрлі деңгейі бар осы спираль сияқты көтеріле береді мысалы ойлану деңгейі өседі ненің себебімен кітап соның бірден бір құралы сияқты да ескендір мырза сіз кітап көп оқығансыз ғой осы алты неге кітап айтып берсеңізші қандай кітап оқу керек ол салаға байланысты сияқты мен кітап көп оқымағанмын бірінші содан бастайық иә көп оқымаған бірақ бір 2000-3000 десеңізші 2000-3000? 2000-3000 кітап оқып тастаған бұрыс болған көбінесе 2000-3000 иә 2000-3000 барғанаға салыстырғанда азғантай деп жоқ ана мен айта салайын иә түсінікті болу үшін мен максимум жылына 4 кітап оқуым мүмкін
енді көбінесе деп ойлаймын да, норма сияқты. Жоқ, сіз әртүрлі кітаптар арасынан аласыз ғой. Бірақ соңына шейін оқыған кітапты айтып отырсыз ба, или жалпы? Бұл кісі ғылыми журнал көп оқиды, жалпы журналдар жақсы оқиды. Издательствоға мысал ретінде не алашы, кітап оқудан бөлек. Гамей деген курс болды, есіңізде ма? Сол кезде мен сізден кейін шығып сабақ беріп жүрдім. Ары кетсе бір 10 сабақ бердім. Елестетіңізші. 10 сабақтан мен шығамын да бір зат айтам, бөлсем. Сосын сабақ біткеннен, курс біткеннен жаңа студенттер жиналып андай уәж болды да, мә сіз көп кітап оқиды екенсіз, бізбен бөлісіңізші, қалай кітап оқысақ болады, не кітап оқысақ болады. Сосын айтамын да, мен сіздерге шамамен бір 10 сабақ бердім, 10 сабақта қанша кітаптан ақпарат айттым деп ойлайсыздар дедім да. Сосын олар өздерінше жіберді, жаңағы 50 кітап шығар, 60 кітап шығар деп ше, 30 кітап шығар деп. Мен айтамын да, бір ақ кітап. Бүкіл 10 сабақ бойы мен бір дедіңіз ба? Иә, бір ақ кітаптан бөлістім ақпаратты. Және мен қазір оқып қай кітап екенін айтсам, сіздердің басым көпшілігіңіз оқып естігенсіздер да. О, ковидтің 7 дағдысы да. Мәселе андай кітап оқудан бөлек, андай қайта оқи алуда сияқты да, кітапты тереңдеп оқуда. Қызық, мында сол кітапты аударған кісілермен де мен бір дастарханда отырып, сол кітаптан бір ақпарат айтқан кезде, ана кісілер таңғалғанын көргем да. Яғни ақпаратты қабылдаудан бөлек, оны қайта жаңғырта алудан маңызды сияқты да. Сізге көбінесе қандай кітаптар ұнайды өзіңізге? Педагогика ұнайды көбінесе. Педагогиканың классикасы, Сухамлинский, Макаренконың кітаптары. Енді Сухамлинский мен Соловейчуктікі ең қатты ұнайтындар ғой. Сізге шығар бірде. Енді Рейдалі бар. Соңғы кітап Рейдалі, өте қиын, мен үшін ұзақ. Ол жаңа 5-ші қабаттың кітабы ғой. Тыңдайтын болсаң, оқитын болсаң қалың. Мен сол Рейдалінің сол кітабын оқу үшін иллюстрациялық кішкентайын алдым да. Сол ана ролигін 1 сағат 1 минуттық кетті. 15 минуттық ролигі бар. Соны көріп, содан кейін барып ана кітабын түсініп, соған желанием ашылды негізі. Мынандай кітап ма? Мынандай қалың. 14 тұра ма? 16 тұра ма? Маған мысалы қазір соңғы кезде, енді білмеймін, өзімнің қатты ұнайтыным мына интервьюлар көп өтеді екен да. Интервьюлар форматындағы жасалынған. Тим Ферристің «Я гиганты секрет» деген кітабы бар. Мынандай. Блин, ана жердегі миллиардерлердің алған сұхбаттары жазылған ішіндеші ең выжимкалар да. Одан кейін жаңа мудрый адам, әдемі ең дана адамдардың бәрін алған өте қатты ұнады. Одан кейін кімнің? Роберт Гриннің «Мастер игры» деген. Ол кітабы да әртүрлі адамдардың сұхбаттардан жиналған кітап та. Білмеймін, сол кітаптар маған өзіме қатты өтеді негізі. Маған автобиография қатты ұнайды. Енді автобиография, биография емес, автобиография. Мысалы, сізге ұнайтын немесе маған, мен соңғы оқыған кітабым «Самурай без меча». Бірақ мен... Продажа бойынша. Жоқ, ол более психология. Негізі маған психология, сол іскерлік әдебиет, философия қазір ұнап жүр. Бірақ жаңағындай шынымен продажаға, маркетингке керек кітап болатын болса, соған қатысты кітаптарды оқимын. Әркезде әртүрлі бола ма сізде, или бір үнемі мысалы бір әркезде көңіл күйіңізге сәйкес өзгеріп тұрады ма мысалы кітапты несіз? Оқитын. Өмір бақи педагогиканы оқи бермейсіз ғой мысалы ша. Кейде болады бір желанием болады мысалы, мен тек қана мысалы ұйқы туралы немесе мидың жұмысы туралы оқығым келіп қалады мысалы да. Жоқ, ондай ана сұранысқа қарай, проблемаға қарай оқитын кітаптар ауысып тұрады ғой. Жаңағы мен педагогиканы айтқаным ол андай да, мысалы соңғы бір 5-7 жылда ауыспай келе жатқан кітаптар да, жыл сайын түр бір қайталанып келетін да, айналымда жүрген. Маған екінші тақырып, жаңағы біріншісі жаңа интервьюлар болатын болса, екіншісі жаңағы адамдардың жаңа даму генийлерінің ше, код таланта деген кітаптар, одан кейін пик максимум дегендер, именно яғни генийлер, олар қатты гений емес дейді да, просто 10,000 сағаттық заңдылық деген нәрселер, тәжірибелер, вот солар қатты ұнайтын. Мен ана егер кітап ретінде ұсыну керек болатын болса, мен үнемі кісілер кітап сұраған кезде ұсынатын 3 кітап бар да. Енді ол білмеймін, кез келген деңгейде немесе кез келген кезеңдегі кез келген саладағы мамандарға бір маңызды кітап деп та. Біріншісі ол Барбара Оклидің «Думай как математика», кезінде 2006-та оқыған. Ауыр кітап болмай ма? Өте жеңіл ғой негізі ана оқып шыққанға. Білмеймін, басында бір екі рет шұқалап көрдіңіз ғой, несі мен әлі тұрсы кітап. Оның да жаңағыдай видеосы бар егер. Видеосын содан кейін барып түсініп алып кейін барып көрші. Екіншісі ол кімнің? Дэниел Пинктің «Драйв» деген кітабы. Ол да қатты не емес, жаңағыдай бірақ андай іргелі зерттеулермен құрастырылған дүние да. Ол да дәл сондай болған. Онда бастадым, біраз жерден шейін келдім да. Екеуі де ғылыми негізді құралы. Иә, сол ғылыми нелерге бақыт көп фактілер ғой. Не ғой? Төртісі характері. Үшінші құпия. Төртісі характері ма? Данкорт. Дакорт, Анджело Дакорт. Өте сондай бір. Дакорт өтті енді. Енді соңына шейін оқыдым деп айта алмаймын, бірақ ең негізгі идеяларын бәрін түсіріп көрдім, видеосын көрдім TED-тан мысалы ше. Жоқ, мен мысалы кітапқа андай бірден кірмеймін да. Кітапты мысалы автордың бірінші лекциясын көріп аламын. Бірінші свиданияға шақырамын десе шығамын. Шамамен, иә. Мысалы лекциясын көріп аламын көбінесе. Егер бір кітап мысалы Саймон Синектің кітабы естідім ба, бар екен, бірінші оның лекцияларын көремін. Сосын лекцияларынан бірдеңке алып істеп көруге тұрсам, байқаймын, қаншалықты маған әсер етті. Әсер етсе, мен оның жаңағы кітабын барып тауып алуға тұрсам, түпнұсқасына таппасам, жаңағы орыс тіліне қарап көрген. Сосын парақтап көремін онша, бірнеше күн жүруім мүмкін сонымен парақтап. Кітапты сатып алып, мен осы кітапты оқимын деген шешім бір-екі апта қабылдануы мүмкін да. Бірақ одан кейін барып қабылдасаң, отырсаң, кәдімгі қарындашпен асып қойып отырып оқисың. Мен бұрыннан да сенетінмін, мысалышы, кітап көп алған сайын мен байым дегенге. Барамын да мысалы уже меломанға барып әдейі 4-5 кітап аламын да мысалы ше, и соны барып не сияқты коллекция жинайтын.
кітаптар несімен. Е, арасында оқы есін не сейсін, мысал. И мен как будто әр кітап оған өзім күшті сезінем, көңіл күйім көтеріледі. И маған сол кітап әсер ету арқылы маған байытады деген сияқты, сондай нәрсеге сенетін менші. Кітап жинау. Бірақ білмеймін, біраз уақыттан кейін қатты көмектесті, мысалы. Мен бір, мысалы, бір салаға кіретін болсам, соңғы кірген салам ол сценарий. Бірақ ол кино сценарий емес. Жалпы сценарий құру, логикасы, ойын болсын, сабақ болсын. Мен вебинар үшін қолдандым. Ол жалпы ұйықты іргелі бір 15 кітап бар. Жалпы бәрі оқитын 15 кітап. Әртүрлі концепция мәселетін. Бір күні бір жігіт бір сценарий шектен сөйлесіп отырмын. Қараймын, анау сюжеттер дұрыс құралмайды, переходтары, персонаж ашылмаған. Біз фильм дұрысында ғой, персонаж адамның мотиві не үшін істеп белгісіз. Дамымайды, өзгермейді деген сияқты. Қарасам, ана жерде 14 кітаптың, мысалы 15 кітаптың бір біреуі немесе екеуі ғана оқығанда, бір базовый бір әліппе кітаптары бар, спастикотика бар деген сияқты. Сол техниканы ғана қолданады да, ары қарай дамымайды. Ал мен өзім әдетті қалай істеймін, мен мысалы бір салада не қылу үшін мен бір 50 кітапқа дейін бірінші қараймын, оқимын деп айтпаймын бәрін. Қараймын, көремін, ішіндегісін қараймын, бүйтіп жайлап көремін, жалпы кейде болады. Мен алып қойып қоямын кітаптарды. Мен Ақмаржан ханым, Нұржан мырзалар бар, ол мен үшін көрсем жібере беремін, и ол табады. Қарап отырамын, кейде болады. Тартпай жатуы мүмкін ол жақ, ол да мүмкін. Онда оқымаймын онда. Бірақ өзі жайлап бірмен, жаңағы екілеп жайлап үшеу оқып көремін. Өзі егер не болса, өмірде қолданамын ол нәрселерді. Бір 50 кітаптан кейін өзіме деген бір үлкен ішімен сенім пайда болды. Бірақ 50 кітап оқымай жатып, бізде енді проблемалардан туындайды. Адамдардың болсын жаңағы кейде болады бір дискуссияға түскен кезде де қандай пайда болады. Жалпы адам өзі аз білген сайын көп білемін деген жалған сезім пайда болады ғой. Бір екі кітап оқиды да, бірақ 50, 60, 70, 80, 100 кітап оқыған адам жақты, а, сол сезімді болғысы келеді. Б, сол нәтиже алғысы келеді. То есть оқыған екі кітап, бірақ мен 102-ші кітабымды ол кітап менің 102-ші кітабым болуы мүмкін, ол бірақ ол екінші кітап оқыды, бірақ нағы манадан мен оны нәтиже алған жоқпын деп ойлайды да, бірақ ренжімес, алдындағы 100 кітап қайда деген сияқты әңгіме ғой. Сондықтан мен ойлаймын, кітапты өзі бір, бір базалық адам өзі бір қандай да болсын, мен соған көзім жетіп жүр, қандай да болсын бір 100 кітап оқу керек. Ол міндетті түрде там психология, міндетті түрде әдебиет деп айтпай қояйын, өзі бір 100 кітап оқыса, өйткені бір количество переходит на качество дегенде. Зерттеп көрші дейсің ғой. Иә, бір количество переходит на качество дегенде, сен бір жайлап көр, жалпы өзім негізі мынау бір идея, концепция өте бір керемет концепция деп ойлаймын. Білім білімге құралады. Білім білімнен құралады ма қалай? Білім білімге, білім білімге құралады. То есть бір негізгі бір білім бар. Солған білімдер жайып кірпіш сияқты кете береді. Әдет әдетке құралады. Иә? То есть ақша ақшаға құралады. Қашты бүгін жамайды отыс қой. Жоқ, өзі функция сондай да, мысалы ақша болмасын бір, то есть басында бір, сондықтан да бізде алғашқы білімді алу қиын болады, алғашқы білім өзі қызық емес. Фундамент. Қызық емес, түсініксіз болады, бірақ содан кейін уже солай ғой, дамып болатын болса, мысалы үшін сен айтасың, жаңағы алғашқы 10,000 деген сағатты білмейтін болсаң, ана ой, кейін не болып жүрсің, кейін бір оқисың, бір 40 кітапты оқысаң, бір 40-тың 35-інде сол история айтылады. И сен қатты қиналмайсың. Білім білімге, таныс танысқа, өзі бір Құдайдың берген логика солай да, өзі ақша ақшаға, өзі алғашқы ақшада қатты саған ләззат бермеуі мүмкін. Бірақ алғаш ақшаны тауып ал, жаңағы ескендіріміздің әдемі сөз бар ғой, оның сүйіктісі тығырықтан шығу болу керек деген сияқты. Ол то есть сен ол бір үшінші, төртінші етапта жаңағы қас болды ғой, төртінші, бесінші, мысалы ақша табудың деңгейлері бар ғой. Біріншісі там бизнес жасау үшін ақша керек па? Мысалы бизнес даму үшін ақша керек па? Иә, даму үшін ақша керек па? Керек. Өмір сондай өзі. Жалпы дамыған жерлерде білім ақша тұрады, медицина ақша тұрады, біздің совет үкімет кезінде үйреніп қалған бәрі тегін болу керек деген. Нарықтық экономика ондай емес. Ол барған сайын ақша тұра беретін болады, иә? Өйткені қазір капиталистік экономиканы байқап жатырмыз. Америкада әр не уже сондықтан ақша табу керек деп отырсыз ғой. Иә, нормально. То есть как бы одан кейін бар білмеймін, ақша мысалы білім ол алу үшін там официант болу ол нормальный нәрсе да, оны бір түсіну керек та. То есть сенің бастапқы бір ақша табу үшін өзі қазақстанда қатты қиын емес. Там көше сыпырудан бастап мен көше сыпырған жаман деген немесе жақсы деген нәрсе айтқым келеді, мысалы егер қолыңдағы болатын болса. Сен онда білмеймін, бір курс алуға ақшаң болмайтын болса, қазір ауылда жұмыспен қамту деген бар, қателеспесем там көше сыпыратындар 80 теңге ма 70 теңге береді. Үш ай жұмыста 200 теңге, пожалуйста, любой курс аласың. Алатын болсаң, негізі любой курс аласың. Бірақ сол осы принципті ұмытпау керек та, білім білімге, ақша ақшаға, таныс танысқа, то есть өзі әдет әдетке құрылады. Өзі осы фундамент керек өзі. Фундамент жасамай жатып ана бір үстіндегі нәрсе мысалы көлеш бір фундаментің жоқ немесе фундамент ашып үй соққың келеді, енді бір вообще абсурдтың абсурды бүкіл адам келіп күледі ғой. Сондықтан да осы нәрсе жаңа мәкең айтып отыр ғой анау, мен кітап көп жинауға тырыстым деп ше, сол не сияқты анау кітап проблеманы шешудегі ең күшті құралдардың бірі, бірақ андай
жалғыз бір керемет дәрі құрал емес те, панацея емес те ол. Анау кімнің мысалы бар, Эдвард Дюмоның солын айтты маған. Мысалы, нәтиже жетістікті бір тамақ, тағам деп алатын болсақ. Мысалы, сорпа деп алады да ол кісі. Сорпа деп алатын болсақ, ол екі заттан тұрады, жаңа ингредиенттерден, сәбіз, картошка, еті деген сияқты. Оның судан тұрады дейді, екі заттан. Өзінің бір қызық оқиғасы бар ол жерде. Бірақ осы екі заттан дей. Бірін-бірінсіз сорпаны құрай алмайды. Сорпа болу үшін екеуі де болу керек та. Енді осы жерде судың мысалын айтады ғой. Су ол кез келген сорпаның шартты ингредиентінде, бірақ жеткіліксіз да. Құр су болса ол сорпа емес қой. Мәлім бе, кітап осындай сияқты. Ол су да. Яғни ол бүкіл нәтиженің шартты ингредиенті болу керек, бірақ құр су бар деген сөз, құр кітап оқып жүрін деген сөз, ана ең басқа ингредиенттердің орнын жаппайды. Мысалы мен ай сайын примерно барып, меломанға барып, қандай жаңа кітаптар шыққан примерно қарап отырамын да. И бір 10-10-ға дейін кітап сатып аламын. Келемін де көбінесе бәрін бет-бетпен қарап шығам бәрін. Әр кітап. И уже сен бір көрген кезінде тараудың бастарын көресің, ананы көресің. И қай кітапта қандай ақпарат бар екен білемін да менші. Примерніше. А, мына кітапта мынау-мынау бар екен, мына кітапта мынау-мынау бар екен деп. И өзіме керек жерлерім болса түртіп қоямын мысалы. Мына кітап. И мен кейде тура сол вопросқа келген кезде мен қай кітапта қандай не тұрғанын білемін да. И барып сол ашып сол бет примерно амал бар еді ғой деп ориентировочно. И соны тереңірек зерттей беремін да. А бұрында емес еді. Бұрын мысалы тура бағана құламырды айтқандай, кітапты соңына шейін оқымасам өзім кінәлі сездім. И ана кітапты оқымадым ғой деп келесі кітап алмайтынмын. Қазір ала беремін өзім кінәлі сездім. Көп аламын. Сөйтемін де әрқайсын зерттеп отырып, қай кітапта не бар екен, и бір-екеуіне тоқталамын болды. Қазір мен вопросым шешілді ме, бағана Қуаныш мырза айтқандай, болды мен әрі қарай кітаптар жауып қоямын да, соны барып істеп келемін, содан кейін келіп қайтадан кірсем қалсам. Ана кітапты соңына дейін оқымаған кезде ұялу неден болатын сияқты? Кітапты біреу үшін оқығаннан болатын сияқты. Иә. Ана жерде сіз нақты проблеманы шешу үшін оқып тұрсыз ғой, біреу сізді оқыды деп айтамын, айтпаймын бәрібір де. Мен ақша қалтамдағы табысым мен кітап оқуда қарым-қатынасым өзгерген, бірақ нәрсе өзгерді. Баяғыда жаңағы мысалы үшін неге ақшам мүлдем жоқ кезде меломанға барып Гинков? Жоқ. Кавасаки. Гай Кавасакидің кітабын, онда өзі 4000 теңге ма, көп ақша. Соны барып меломанды оқығамын. И оқыған кезде барып меломанда ішім құмайды, барып қарап отырасың. То есть бірінші кітаптарды қарайсың. Арасында ақша жоқ болса сөйтіп оқисың. Сәл ақша болса қарайсың. И керегін тауып сатып аласың. Екінші деңгейінде қарайсың, керек екі-үш кітабыңды мысалы бір ғана кітапты алмайсың да, бір екеуінді аласың. Ал қазір сатып аласың да, үйге келіп қарайсың. Вот вот өзге логика осы, бір өзгерген нәрсе енді сен аяқтап тұрмайсың. Үйге аласың. Енді мен ойлаймын, бұдан кейінгі деңгей там 100 кітапты списокке барасың, үйге әкеліп тастайсың, қарай жатсаң өзің бармайсың, например. Мына сол шығар. Бірақ логика осы, то есть бір қарап, зерделеп отырасың. Бірақ мына нәрсені айтқым келеді, жаңа айтып отыр ғой, пысықтықтан нәтижеге бағытталған жерде, жаңағы сорпаға су жеткіліксіз деген сияқты, кітапқа да тура сондай. Соңғы алған қабілеттерімнің бірі там осы, мотоцикл санамаған кезде. Бірақ қарап отырсам, мен қараймын, қашан сенде бір именно нәтижеге бағытталған скачок болды, қашан? Бір ғана жағдайда болды, егер сен біреуге есеп беретін болсаң. Сен егер біреуге есеп беретін болсаң, прям под отчетын дейді ғой орысша айтқанда, онда мен бір нәтижеге әрекетке бағытталған бір әрекет не болады, бір сол постқа өтесің. Енді бұл жерде өзі екі үш вариант бар, мысалы үшін болмаса сен кейде кейбір адамдар бар, кім айтады оны? Карнегидің айтатын нәрсесі бар, темекі шеккің келетін болса, там елдің бәрін темекі шек тастаған келетін болса, айт елдің бәрін мен темекі тастаймын, көрсең маған ескерт деген. Бұл да бір вариант. Иә, бір вариант. Бірақ енді бұл қатты жақсы бір вариант деп айтпаймын. Әдетте саған бір есеп алатын адам болу керек. Мен инстаграмға айтсам болады, мен саған 100 миллион теңге табамын, таппасам басымды лысығып аламын деген. Иә, бұл вариант. Как бы біз білтіміз де, лайк бойды флирт екен. Сол үшін әдетте ойда варианттар бар. Или сенде бір мұғалім болу керек, ұстаз. Болмаса сенің бір жақсы досың болу керек. Болмаса бір әріптес болды. Өмірде сондай ғой, әріптес болу керек. Дос жаңағы туысқандар кірсе болды. Болмаса саған бір ментор. Ұстаз бен ментордың арасында айырмашылық дейсіздер. Бұл жерде сен бір нәрсе істеп жатқан кезде, отчет берген кезде, істемей қалған кезде досың мен әріптесің саған түсініспеушілікпен қарайды. Түсінікпен түсініп қарайды. И саған қатты пайдасы бермейді. Вроде бы түсініп тұр. Мысалы үшін айталық, сен диета жасап жатсың, диетаны бұздың, ол түсінеді, бірақ саған пайдасы жоқ. То есть вроде моментте жақсы, бірақ пайдасы жоқ. Бұл жерде екі мәселе бар. Или сенде ұстаз болу керек, болмаса жаңағы кейбір курстар болады, біздің курстар сияқты. Жаңағы трекер болады, там ұрсат, там чаттан шығарып жіберуі мүмкін, бір какой-то бір наказание қояды. Болмады. Болмаса сенде бір мен наставник болу керек та, ұстаз. Ол наставниктің жұмысы саған ұнау емес. Кейбір кісілер болады. Сіздің курстарыңыз маған вообще ұнаған жоқ дейді да. Айтамын да, бұл құдалық емес қой саған ұнайтын.
той емес қосаң ұнайтын болса бір білмеймін біз оның одан ау деген функциясы жоқ білмеймін мен қазір соңғы азу түсім ауырып жүр мен барып врачқа барамын стоматология ұнамайды деп айта алмайсың ғой жұлған маған жұлған процестер ұнамайды деп айта алмайсың сіздің тісімді жұлғаныңыз ұнаған жоқ деп па иә маған қарағаныңыз ұнады абсурдсың ба дейді мысалы үшін мен болмаса бір ретте бактериофагқа байланысты дәрі іштім ғой блин сасықты анауш бірақ маған айтпайсың ғой сен что мына дәрі маған ұнаған жоқ деп сен ода ұнау функциясы жоқ бірақ наставникте шынымен оны түсіну деген функциясы жоқ наставник саған как кез айтады бұл жерде сондықтан да мен мысалы үшін қазір көрдім коучингтен менің коучингімнен 100 миллионға жақын ақша тауып кеткен адамдардың өздері де кездері де екінші үшінші этапқа өтпей қалады кейде неге өйткені ана минусын айта бастаған кезде оларды почему то мақтай беру керек олар ұстаз деңгейін көріп қалғанда ана ұстаз жалпы өзі бір грамота ана бір сэндвич сияқты ғой мақтайды айтады мақтайды айтады ну то есть бұл енді бір басқа бір өнер бірақ енді бірақ наставник мысалы артемнің мен мақтағанын еш естімеппін да болған шығар бірақ марғұн ағаңды мен мақтаған марғұн аға айтады сіз айтып келесіз ғой мен қуаныш мырза сіз марғұн ағаға мақтады дейді мен маған айтпайды да ол нәрсенішші ол бір сыртта айтуы мүмкін бірақ маған тек қана бір по жесткому мысалы үшінші ода функция жоқ маған ұнау деген функциясы жоқ бірақ маған пайдалы болу деген функциясы бар вот мен байқап отырмын егер сенде осы нәрселер болмайтын болса ренжіме сенде нәтижеге бағытталған бір болмаса жаңа бір деңгейге өту деген өте бір редко болады сен онда пысықтыққа салып бір деңгейді айналып жүре бересің басқа деңгейге шығу қиын болады да сондықтан да мен ойлаймын ал бұл қайдан келеді жаңағыдай ішкі эгодан келеді иә бір кітаптың айтым бір жақсы жері кітап андай болады ұнатпай қалған адам кітап оқисың да жақсы көріп кетесің бірақ бір жол ашады да әйтеуір осы бір дамуға сосын мысалы бизнесте фокус деген нәрсе өте маңызды ғой бір нәрсеге тереңірек қарап соның соңына шейін бір жеткізуші кітап сол фокус дамытуға көмектесетін сияқты өйткені усидчивость сен отырып алып ана жерде отырып соңына шейін жеткізе білу мысалы ше себебі ол қабілет болмаса мысалы кейде бізді соны жалтақтай береді да ана ақпаратты мына жерден көрген и сол нәрсе көбінесе мысалы мына блогерлерге негізі бизнес жасау инстаграмда мықты адамдар олар көбінесе фокус шашыраңқы адамдар бірақ ол инстаграмдағы оқырмандарға ұнайды ол өйткені күн сайын ананы істеп жатырмын достар мынаны істеп жатырмын деп көрсете беру ал бірақ бизнеске келген кезінде сен бір жерге қарау керексің да бір вопросқа а вот маған мысалы кітап шынымен отырып алып кейде бір нәрсені зерттеуге тереңірек қарауға керемет инструмент деп ойлаймын да егер бизнес жасаймын деген адам үшін осы қабілет кітаптың ана ғылыми тұрғыдан айтып түсіндіріп көрсе болады сосын бізде мынандай ғой адамның бір затты істегісі келуі ол дофаминнан да мысалы мен дофамин бөлінсе мен оны соны істегім келеді айталық там үй жұмысында бір жобаны істегім келіп кетуі мүмкін немесе тағы бірақ ол дофаминнің жаңағы сіз айтқандай бәлесі бар ол бөлінді мысалы айталық мә мен үй тапсырмасын мына жобаны істеп тастайыншы деп отырдым да тура сол уақытта далада балалардың шулап жатқанын естідім да ана дофамин менде ұрып тұр ғой сол тура сол дофаминнің себебінен мен анаған далаға шығып кетемін да и қазір балалармен ойнап келейінші анау отырғызған дофамин далаға шыққаннан кейін тағы бір ортаң сол жаққа ол дофаминнің міндеті сондай да кітап үй жұмыс істеу қалды сол бойы иә ол сол үй жұмыс қалды балам ойнау қалды қалып кетті да әйтеуір ертең орысша істейді сан көп не жоқ а енді осы жерде жаңағы сіз айтып жатқан фокус болу үшін серотонин керек та мысалы мен мынаны істейінші деген затымды сол жерде қалып қоюымды қамтамасыз ететін серотонин екен егер менде дофамин бар серотонин жоқ болатын болса онда мен жаңағыдай әр жерге секіріп кете беремін ғой а жаңағы серотонинге қатысты қызық кітап жақсы бір жаттығулардың бірі шынымен фокусты қалыптастыратын бірақ кітапқа кейде фокус жетпей жатады ғой ол кезде нені көрсетуге болады ана струп тест деген бар соны қолданып көрсе немесе помодоромен кітап оқыса жаңағы фокусты жақсы дамытады да сөйтіп барып кітапқа келсе кітап деңгейіндегі фокусы дамиды иә бүгін мықты болды күшті болды сізге ұнаса болды сіздерге әдемі болды қанша минут болды оқырмандарға ұнау керек енді ескін мырза помодор бірнәрсе деп жатыр халыққа қиын болып жатыр сезіп тұрмын сондықтан да жалпы үйрену деген бір сіздің өзіңіздің әдемі сабақтарыңыз бар еді помодоро бар ішінде фокус қатысы бар ма оның ішінде ақпарат е онда сілтемесін қоямыз бір керемет курс ба қандай курс ол үйрен деген курс па кім істеді оны біз істегенбіз бірақ аудионың ерекшелігі барбара оклимен бірге істелінген иә онда сол курсқа бір тегін курс удемиға ссылкасын қоямыз сол жерге барып оқысаңыздар болады удемидің бір кайф жері бар тегін 0 теңге иә бір минус жері бар доходимость 2% удемидің ана курста 98 да мына нәрсе бар ғой қараңыздар біріншіден удемиді білмейтіндер удемиді білетін болады екіншіден жаңағы курсты білмейтіндер курсты алып алатын болады үшіншілер соны өмірден пайдаланғандар өмірлерін өзгертеді ол курсты бастаса мен андай кепілдік бере аламын бірінші екінші сабағын оқыған адам соңғы 16 сабаққа шейін көреді қойыңызшы все ондай мощный реклама ғой қазір біздің жәнібек мырза ренжіп жатыр біздің көп оқырмандардың 50% дейді кейбір адамдар бізді подписка жасамай көреді екен біздің каналға қуаныш жұмбай деген каналға подписка жасамаған
Обидно. Еще көрет. Мен баңыз айтқан сияқты. Ұялмай көреді деп. Сізден келіп сұраймайды, бір кітабыңызды оқиды деген сияқты. Оны Қуаныш мырза қарамайды да ғой саған. Кім жазылып жатыр? Мына жерде қанша? 100 қанша мың адам бізде жазылған? 13 мың айтын. 13 мың адам. Оның бәрін Қуаныш мырза қарамайды. Сондықтан подписка жасап қойыңыздар. Сіздердің подписка көп жасаған сайын бізге шабытпен шабыт береді. Ары қарай жасай бергіміз келеді, жасай бергіміз келеді. Тем более қазір 2-ші, 3-ші сезон бітін деп отыр. Иә. Сыйлығымыз енді ойлаймын үдемеден сыйлық жететін жер. И бүгінгі ақпараттың өзі сыйлық деп ойлаймын, өйткені қалай кітап оқып, өзіміздің инсайттарымызбен қандай кітаптар бар, бәрімен бөлісіп деп ойлаймын. Пайдалы ақпарат, сіздерге сыйлық болсын. Иә. Бүгін осы болды, білем, әдемі болды маған, қайғап айтты. Сіздерге де ұнады деген ойдамыз, құрметті көрермендер, ТТ-мен бірге болыңыздар, міндетті түрде жазылыңыздар, подписка жасаңыздар, комментарий жазыңыздар, аямаңыздар, бөлісіңіздер, өз ойларыңызды бөлісіңіздер, біз міндетті түрде оқимыз, арасынан қараймыз, соларға сәйкес біз әр ТТ-б сайын бір өзгерістер енгізіп отырмыз ТТ-ба. ТТ-ны бірге дамытайық. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмам, рұқсат болса мырзалар, келесі кездесуге дейін сау болыңыз.